Сәлеметсіздер ме, достар? Қалдарыңыз қалай? Жақсысыздар ма? Біліп жүрегімге жазылыңыздаршы. Сіздерде подписация деп қызыл болып тұрады. Сол подписацияны бассаңыз, сіз біліп жүрегімге жазыласыздар. Және де лайк басуды жалынып сұраймын. Өтініш, достар, лайк басып қойыңыздаршы. Сіздердің бір ғана көмектеріңіз сол подписация және лайк басу. Және біліп жүрегімде басқа видеоларды қарауды сұраймын. Соның ішінде өзіңізге қызықты видеолар табаласыздар. Мысалы, Windows-тың настройкасын, Халық банк опрос жүргізіп жатыр деген өтірік па, шын ба, соны біле аласыздар. Және де Евразия банкінде кредит қалай төлеу керек екенін біле аласыздар. Ва-банк киносына мен шолу жасағам, яғни әртүрлі киноларға шолу жасаймын, әрине тек ұнаған киноларыма шолу жасаймын. Оппо память толып кетсе, соны көре аласыздар. Статус дегеніміз, сіз бір жерге барғанда, кез келген фотоны, баяғы фото, қазіргі фотоны статусқа салғанда, сізді контакттағы адамдарыңыз көре алады, немесе контакттағы жоқ адамдар да көре алады. Оны ретке келтіру үшін үш нүктеге басамыз жоғары жағында. Настройки приватность статуса дегенге кіреміз. Тек қана контакттағы адамдарға көрсеткіңіз келсе, мои контакты деп тұрады. Контакты кроме деген бір арнайы адамдарға жасыруға болады. Сізде тізім шығады. Немесе поделиться деп өз контактыңызбен бір 3-4 адамға көрсетуіңізге болады. Сосын готовы басасыз. Мен не деуісі, мои контакты деймін, мен көп адамдарға жасырмаймын. Бірақ сонда да арасында жасырғым келеді. Онда контакты кроме деп өз арнайы бір туысқанымды, немесе бір досыма көрсеткім келмейді. Мысалы, мен KFC-ге отырсам, достар маған қарсы шығады. Мен неге шақырмадың? Мен деді, бізді де отырайық. Ақшаң көп па деп, неге менсіз бардың деп, маған шын керек ашуланады. Мен ол үшін контакты кроме деген басып, бір өзім мен неге шақырмадым деген достардың бәрін тізім белгілеп сайында, сон готовы басам. Болды. Енді мен KFC-ге емін-еркін бара аламын. Готовы басамын. Болды. Настройка обновлены. Плейлистте WhatsApp видео сабақтар деген бар, ол сізде бірінші, екінші, үшінші тұруы мүмкін, немесе соңында, яғни ауысып тұрады. WhatsApp видео сабақтары дегенге кірем. Бұл жерде әзірше 8 видео. Өзіңізге керекті, білмей жүрген сұрағыңызға жауап таба аласыздар. Мысалы, сізге WhatsApp бизнес деген қызық болуы мүмкін. Онда мен WhatsApp бизнес туралы айтқанмын. Бір уақыттар сізде WhatsApp жасамай қалса, онда сіз осы видеоны қараңыз. Алдағы уақытта көптеген видеолармен қосылып тұрады. Әзірше 8 видео.